Құрметті Мереке, Арсен. Қош көрдік. Таң. Қайырлы таң, Машаға. Вайнерлер шақырсаң, осы мінекей бірден видео түсіріп кіреді ғой. Ал, қайырлы таң, достар. Біз Таң Шолпан бағдарламасына келіп отырмыз. Сіз дәл қазір тікелей эфирде, ұлттық арнаның тікелей эфирінде сторис түсіріп жатсыз, иә? Иә. Техниканың дамығаны соншалық, біз мына жақта тікелей эфирдеміз, сіз жақта тікелей эфирдеміз. Мен Таң Шолпан деймін де бір қызға апаратыр ма десем. Бағдарлама ма Таң Шолпан? Бағдарлама бұл. Сіз кеше сөйтіп алдап әкелгенсіз ғой деймін, иә? Бұл кісі ұйқыны жаман қатты жақсы көреді. Түнде таңертең ерте тұруымыз керек, бір жұмыстар бар анау ма деп көнбеді. Сөйтіп? Сөйтіп Таң Шолпанға барамыз деп едім, сөйтсем бұл кісі Таң Шолпанда. Әдемі болып киініп келіп тұрсам. Таң Шолпан деген қызға. Таң Шолпан деген қызға қандай мақсатпен барайын деп? Сіз солай айтасыз. Келіншегіңізбен бірге дейсіз. Иә. Жақсы, әзір қалжың ғой. Енді жаңа түсірілген стористі жариялайсыз ба дәл қазір, әлде салып үлгердіңіз бе? Менде сторис 80 мың тұрады. Төлесеңіздер жариялаймын ғой. Сіз ұлттық арнаның эфирі қанша тұратынын білесіз бе? 80 миллион тұрады. Ой, бәрекелді. Ой, кете берейін онда осы жерде. Әрине, таңғы позитив міндетті түрде керек, күні бойына сергек жүру үшін, көңілді жүру үшін. Өздеріңізде жастар келгеніне қуаныштымыз. Жаңалығыңыз бар екен, бірден әйел адам ретінде байқамай, айтпай кете алмаймын. Көріп қояды, Нәре. Көріп қоясың, Нәре. Иә, аман есен бөпеңізді қолыңызға алыңыз. Екінші бөпелеріңіз ғой. Үшіншісі. Тұңғышым отыр ғой дейсіз. Сол әзілеңіз бар, иә. Тастамайтын деп қойса өзі. Жалпы тұңғышым деп айтып отырсыз ғой. Тұңғышыңыз биыл бірінші сыныпқа барды деп жақында ғана сурет жарияладыңыз. Бұл өте күлкілі болды. Көпшіліктің тарапынан енді оң бағасын алды. Қазір көрсетеді. Күлкі үйірдіңіз, иә? Мінекей. Көрсетіп те жатыр. Биыл мектепке барған өнер жұлдыздарының балалары. Қайрат Нұртастың баласы, Роза Әлғожаның қызы және Мерекенің баласы. Дәл осындай қалжыңдар, Арсен, сізге қалай әсер етеді? Мен өзім шығарып бердім ғой. А, өзіңіздің авторы. Жалпы бар ғой, адамдар маған күйеуіңді олай жерге түсіре бермесе, күйеуіңді өйтпесе бүйтпесе дейді да. Біздің үйде Арекең сценарист, мен вообще сценарий жазамаймын. Осы кісі барлығын жазып, ойластырып, не қылып жүретін сол ғой. Бірақ самоирония дейді ғой енді орыстың. Сондай жақсы болып тұр ғой. Керемет, үйлесімділік. Дегенмен үйде сценарист Арекең, ал үйде бастық кім? Енді үйде бастық деген тақырып жоқ па әлде? Үйде басы осы кісі ғой, мен сыртта. Бірақ көбінесе көріп тұрсыздар ғой, сыртта жүремін десең. Сіздің мінезіңізге қатысты көпшілік ойлайды ғой, енді үйде Мереке бастық. Енді ол, иә. Бірақ бар ғой, үйінде бастық болған келіншектер ешқашан беріксіз қандай жауап күтіп отырсың? Мен бастықпын бұл үйде деп айтпай ғой. Деп бүйтіп отырып айта берсең. Осы кісі бастық деп қояды ақылды келіншектер. Иә? Жоқ, жалпы еркек ол үлкен болсын, кіші болсын, үйдің басы болу керек қой. Дұрыс айтасыз. Шешуші сөз соңғы сөз жігіттерде. Сол. Солдап, солдап жаңағыдан. Ақырындап айтқаныңызды істетіп отырасыз. Білдіртпей. Білдіртпей. Приказ бермей десең. Өтініш деп қойып. Күнде бар ғой. Күнде тенденция өзгеріп жатыр ғой. Мына алгоритм әлеуметтік желілердің өзгеріп жатыр. Бір күні ашып қалсаң былай, бір күні ашып қалсаң былай. Жалпы қазір көрермендер, сіздердің оқырмандарыңыз қандай тақырыптағы вайндарды, әзіл қалжыңдарды ұнатып жүр? Жастардың тілінде айтқанда өтіп дей ма, қалай дейсіздер өзі? Жыртып жүр дейсіз. Жоқ, біз негізі вайнеріміз ғой, ә? Бірақ вайнды осы жастар туралы, жас жұбайлар туралы үйленген кезімізде почти біз бастап бердік. Негізі ең іргетастарын қалап келе жатқан өзіміз десең. Ал одан кейін қазір екінің бірі вайнер болып кетті ғой. Кімнің кім екенін білмейтін заман болып кетті негізі шындап келгенде. Ал бізде ол вайнға қадалып қалған нәрсе жоқ. Инстаграм болса инстаграм, басқа тірлік болса басқа. Сериал түсіріп жатырмыз, әндер шығарып жатырмыз. Сондықтан яғни қазіргі уақытта тек қана осы инстаграммен жұмыс істеп, сол арқылы табыс тауып жатқан жандар жетерлік. Иә. Сіздер тек қана инстаграмға тәуелді емессіздер. Біз тәуелді емеспіз. Себебі ол инстаграмға ғана тәуелділік дейтін ол уже шектеу ғой. Болды. Одан басқа өмірін елестетемайтындар бар шығар оның ішінде. Бар әрине. Ол меніңше өте қателік деп ойлаймын. Қазіргі заманда, мына дамыған заманда адам жан жақты болу керек қой. Жаның қалу үшін нормально өмір сүргің келсе жан жақты боласың, болды. Мен ылғи осы сіздер келген кезде сұхбаттарда байқайтыным, Мереке басым бөлігінде сұрақтарға жауап беріп отырады. Әрсен, сіз енді
сценарийдің бүкілін жазатын сіз, авторсыз дейді. Бірақ та сөзге келгенде мерекеге жол беру отырасыз ба? Қалай өзі бұл жағынан? Әлде бұл солай өз қалыптасып кеткен дүние ме? Өз сөзшен ғой, мен сөзге жоқ. Сұрақ қойса жауап беремін тек. Былай бос сөз сөйлей бермеймін ғой мерекесін. Бәдік қой десе. Жасы келген сайын адам сондай болады. Мен сәл жұмотпын, сөз шығындамай. Сценарийді жазасыз, қатырып тасқа бастырасыз, сөйтіп жұмысыңызды жасайсыз, керемет. Жалпы қазір енді сценарий демекші қандай киноларға немесе телехикаяларға сценарийлер жазылып түсіріліп жатыр? Басқа каналда. Бірақ жұмыстар жүріп жатыр, жұмыстар жүріп жатыр, Аллаға шүкір. Жақсы жүріп жатыр. Біздің өзіміздің сериалымыз бар ғой. YouTube каналда Қыздарай сериалы жүріп жатыр. Ал енді шынымыз айтсақ, қазір каналдарда жалпы нелерде жұмыстар білмеймін, карантинге байланысты ма, бір нәрсеге байланысты қысқарып жатыр ғой. Көреді өздер, мықты сценарист, мықты актрисалардан айырылып жатыр десе. Жалпы YouTube-пен жұмысқа көбірек көңіл бөліп жатқан сияқтысыздар қазір. Иә. Неліктен? Шектеу жоқ қой. Себебі интернетте шектеу жоқ. Мысалы, каналда көп жаңағыдай талап қойылады. Осындай болмайды, осындай болмайды деген сияқты. Мен бір сценарийдің өзін 7 рет, 8 рет өткізген кездерім болғанда, а YouTube-та сен адамның әрқашан бірінші ойлағаны күлкілі болады ғой. Идеальный болады бірінші ойлағаны. Ал YouTube-қа бірінші ойлағаның кетеді ғой. Өзің редакторсың, рахат. Сонысына бола YouTube-қа түсіріп отырмыз. Еркіндік сізге ұнайды. Еркіндік, иә, ұнайды. Қаралым жағы қалай болып жатыр? Қаралым жағы шүкір. Трендтен түсіп отқан жоқпыз. Нөлден бастадық YouTube-ты. Нөлден бастадық. YouTube каналымыз дамымаған. О кезінде үйленген кезімізде хит болып тұрған кезінде ашып қойғанбыз. Не үшін ашқанымызды білмейміз. Өтірік-өтірік бір видеолар салып қойғанбыз. Оны сол биыл мына карантин түсіндірді ғой барлығын. Ей, каналға түсіріп қиналмай, одында өздерің каналдарың тұр ғой. Соған түсіре беріңдер деп. Дами берсін каналдарыңыз, арналарыңыз. Мына жерде сіздердің отбасылық суреттеріңіз көпшіліктің назарына ұсынылуда. Алтыным. Комментарий беріп отырсаңыздар болады. Мына жерде мерекенің мүлдем басқа образын көріп отырмыз. Қызым, жүрегім, бұл үйде, бұл кісі қазір үлкейген. Нешеге келді қыздарыңыз? Екіге үш-төрт ай қалды өзі, Құдай қаласа. Бір жарым жаста ғой. Жалпы көп балалы ана бұл жоспарда бар ғой деймін, иә? Жоспарда бар. Енді Алла қаласа, Құдай берсе туа береміз деп отырмын ғой. Туф. Құдай берсе бір кісі солай болса деймін. Әрсен бірден күліп жіберді ғой. Бұл сөзді естіп қуанып кетті. Құдай береді ғой. Мына жерде енді кішкентайыңызбен түскен суреттеріңіз, иә? Ал енді өзіңіздің балалық шағыңызға бір фото мен саяхат жасап көрсек деп отырмыз алдағы уақыттарда. Қазір мынау енді Жайдарман сахнасында жүрген кездеріңіз. А, мінекей. Міне, Мереке Қалбаева кіп кішкентай. Қызым вообще ұқсамайды ғой маған. Арсен екен ғой шынымен. Мынау балабақша кез ма жаңағы сурет әлде мектеп пе? Ай, балабақша емес, мектеп бірінші сыныпта. Мынау бірінші сынып па? Жоқ, жаңағы. Бой жетіп қалған Мереке. Дәл осы кезде Мереке мінезіңіз қазіргідей болды ма сіздің? Жоқ. Қашан бүйтіп өзгеріп кеттіңіз? Өте нашар болған. Өзгергенде өмір өзгертеді екен ғой. Адам жасы келген сайын, егер сен өзіңмен өзің жұмыс жасап, ары қарай дами беретін болсаң, шынымен өзгересің. Ал жас кезде қалай болдың, қартайғанда да ешқандай ізденбей, бір қалыпты өзгермеймін мен дейтін қағидамен жүретін болсаң, ешқашан өзгермей кетеді екенсің. Одан соң осы тұрмысқа шыққанымда отағасының да әсері бар өмірімнің де, мінезімнің де өзгеруіне. Қазір енді тағы да бір видеоны көрерменнің назарына ұсынсақ, сіздің шығармашылық жолыңыздан бір естелік деп қараймыз ба, өткенге саяхат, иә? Осыны көрейікші. Қыздар, кешіріңіздер. Есік алдында тұрған 066 ақ джип көлігімді кетеді. Бесің ол мына жерде. А, менікі. Ал жібересіз ба? Шыға алмай отырамын мен. А, жарайды, қазір 5 минут. Ау, есіне қалай әзілбайге бар, иә? Бір 20-25 минуттан кейін, иә? Кім ма кілтін ала салыңызшы, машинаны қыздыра бересіз ғой. Мынау үйдің кілті ғой? Барс. Барс. Мұның алды бар еді. Мынау отбасын құрып қойған кездеріңіз бе? Жоқ. Бұл кезде мен әрең дегенде сындырып жүрмін бұл жігітті десе. Бұл 2016 жыл ғой. Енді ғой. Бұл кісі әлі ойнап жүрмін мен просто сөйлесіп жүрмін деп жүр.
Мен де кішкентай балаға қалай болады екен өзі деп ойлап жүрміз әлі. Иә. Үйленеміз деген ойымызға да кіріп шықпаған бұл жерде. Деген мына жерде қарасам түрі бөпе қоймама. Мамам айтатындай бар екен ғой, мына бөпе қой деп. Мен көзім соқыр болып тұр. Сен мені қартайттың ғой. Дегенмен сахнада Мереке сіз негізгі әрекетке көшкен екенсіз, иә? Осы жігітті өзіңізге қарату бағытындағы. Қатты кірісіппін ғой мен. Жоқ, рас па? Әлде бұл сценарийдің авторы тағы да бізде Арсен бе? Бәрін негізі жалпы КВН осы жайдарман болсын, кітап болсын, жақсы сценарийлердің барлығын осы кісі жазған деп па? Сол себепті бұл ойында да ерекше баурап алды ғой сонысымен. Бірақ кез келген ер азаматты шабыттандыратын, оның музасы болатын әрине қасындағы жары. Кейбіреуде көлігі, кейбіреуде досы. Иә, дұрыс айтасыз. Оның да шындығы бар. Не дейсіз осыған, Арсен? Досы деп айтып қалды, тиісіп қалды. Сізде кім шынымен? Музаңыз дос Мереке ма? Музам Мереке ғой. Басқа кім болсын? Гүлжан емес па дейсің? Музам кредиттер. Мотиваторыңыз кредитті шығар енді. Алға қарай ұмтылу үшін. Амал жоқ жатасың. Сіздер де енді тек қана вайнер, актер, сценаристер ғана емес, енді жалпы Мереке сізді әнші ретінде де көпшілік кейін кездері жақсы танып біліп жүр. Өнердің бұл бағытында қандай жаңалықтарыңыз болып жатыр сіздің? Жаңалық көп негізі. Жаңадан әндер көп шығып жатыр. Шығып жатыр. Бірақ қазір қай-қай әншіні алып қарасаң да, әндерге қатты халық өздері күнде ән айтып жүргеннен кейін ба, неше түрлі кредиттің зары, ананың мұңы дейтін әндерге қатты мән беріп отқан жоқ. Бірақ сонда да мен өзім бір нәрсені ұнатсам тоқтамайтын адаммын да. Жасай берем, жаза бергім келеді. Әндерімнің барлығын өзім шығарғам. Әндерін. Сөздерін Жандос Әлімбетов дейтін дос баламыз бар, Арекеңнің жан жолдасы. Сол кісі жазады. Тоқтап отқан жоқпыз. Жақында ғана осы екеуміздің негізі ол әннің аты қазақша махаббатым ғой. Махаббатым деп аталады. Бірақ енді жұрттың бәрі не пара не пара деген соң сол арасына сол сөзді қосқан болатынбыз. Енді міне Қазақстан арнасы тағы да орысша сөз болмайды деп әнімізді айтқызбай отыр деп барлығын айтып отырсың. Енді әрбір жерге енді өзінің заңы бар. Тәртіпке бағына қол қоймайды. Ережесі бар. Дұрыс айтасыздар. Сіздердің енді YouTube каналдарыңыз бар, YouTube арналарыңыз бар. Сол жаққа қоя беріңіздер. Сол жаққа қоя беріңіздер деп қойыншы мен. Сол жаққа тұрып уайымдамаңыздар. Негізі алдағы уақытта тағы да жаңа әндеріңізбен, тағы да жаңалықтарыңызбен біз күтеміз. Құдай қаласа, міндетті түрде. Өзіңізге де амандық тілейміз. Әумин. Мынау бір вирус жайлаған заманда аман есен босанып алыңыз. Әумин. Барлығымыздың уайымымыз сол. Тез-тез осы бәле бітіп, бұрынғы қалпымызға көшсек. Өздеріңізге алғыс білдіреміз. Бүгін Таңшолпанға арнайы келгендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Тек қана биіктерден көріне беріңіздер. Құрметті көрермен, студиямызда қонақта болған Арсен Акиев және Мереке Қалбаева отбасылық жарасымды жұп. Көп рахмет.